Қазақстанның демократиялық пайызы 100-95 ақ пайыз. Демократиялық ұпайы 7-36 ұпай жинайды. Енді қараңыздар, бұл мәлімет Freedom House деген сайттағы мәлімет. Freedom House дегеніміз бостандық, еркіндік үйі. Сол сайтта осындай мәлімет берді. Бұл да көптеген мемлекеттердің осы демократиялық дайын бақылап, соны зерттеп, сол мәліметті қояды. Бұл енді қаншалықты шын емес екенін өздеріңіз өмір сүріп жүрген елде баға берсеңіздер болады. Транзиттегі елдер 2022 жылғы мәлімет бойынша Қазақстан консолидацияланған авторитарлық режим депті. 6% жалпы 100-6% масқара ғой мынау. Өткен жылғы демократия пайызы және мәртебесі 100-5% болған екен. Енді ол кезде шоғырландырылған авторитарлық режим, ал қазір консолидацияланған авторитарлық режим. Алдын шоғырланған еді, бір жерде сонда авторитарлық болса, қазір ол таза орнықты, әдемі жайғасты дегенді білдіреді. Консолидация дегеніміз консолидация авторитарлық режим. 2021 жылы Қазақстанда Қасым Жомарт Тоқаевтың президенттік қызметінің екінші толық жылы ғана емес, Нұрсұлтан Назарбаевтың елбасы ұлт көшбасшысы ретінде шымылдықтың арғы жағындағы билігімен де есте қалды дейді. Бұлар енді шымылдықтың ар жағында отырып Назарбаев басқарды деп айтты. Жыл басындағы парламенттік сайлаудан кейін Назарбаев биліктің атқарушы және заң шығарушы тармақтарындағы негізді тағайындауларды қадағалады дейді. Президент Тоқаев премьер-министрді ұсыну бойынша конституциялық өкілеттілікті сақтап қалғанымен, сайлаудан кейін премьер-министрлікке өзінің таңдауы ретінде қазіргі президент Асқар Маминді көпшілікке таныстырған бұрынғы президент Назарбаев. Назарбаевтың мәлімдемесінен кейін Тоқаев мәжілістен парламенттің төменгі палатасы Маминнің кандидатурасына дауыс беруді сұрады. Сонымен қатар Назарбаев мәжіліс төрағасы қызметіне Нұрлан Нығматулинді төрағаның екі орынбасарын және мәжіліс комитеттерінің 5 төрағасын ұсынды. Осылайша Назарбаев Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы мәртебесінен басқа қауіпсіздік кеңесінің төрағасы және елдің жалпы ішкі өнімінің 40% бақылайтын Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқаты қоры кеңесінің төрағасы сияқты ықпалды лауазымдарға ие. Ол сондай-ақ Сенаттың, парламенттің жоғарғы палатасы және конституциялық кеңестің өмір бойы мүшесі болып табылады. Конституциялық кеңес төрағасы Қайрат Мәми маусым айындағы парламентке жолдауында 2019 жылдың наурызынан бастап бұрынғы президент Назарбаевтың ресми отставкаға кету елбасы институттары мен президент арасындағы ынтымақтастық тиімді болғанын айтты дейді. Тоқаевтың президент ретінде екінші толық жылы шынайы қарсылықсыз өткен мәжіліс пен мәслихаттар жергілікті өкілді органдар сайлауымен сипатталды. Биліктің пандемиямен тиімсіз күресуіне және үкіметке деген сенімнің жалғасуына байланысты сәтсіз вакцинация науқаны қазіргі саяси қуғын сүргінге мән бермейтін адам құқықтарын ілгерілету және қорғау жөніндегі көптеген үстірт уәделер. Назарбаев бейнеленген жаңа ескерткіштер басқарушы Нұр Отан партиясы басым болған ауыл әкімдерінің алғашқы тікелей сайлауы, бейбіт шерулерді дәстүрлі түрде басып жаншу, азаматтық қоғам ұйымдарының, бұқаралық ақпарат құралдарының және белсенділерді қысымның артуы дейді. 10 қаңтарда өткен мәжіліс пен мәслихаттар сайлауы Тоқаевтың президенттігі кезінде өткен алғашқы сайлау болды. Оның парламенттік сайлауды ашық және әділ өткізуге уәде бергеніне қарамастан, нақты оппозициялық партияларға сайлауға қатысуға рұқсат етілмеді. Сайлау қарсаңында бірнеше үкіметтік емес ұйымдарға қысым көрсетілді. Тәуелсіз бақылаушылар мен журналистер мен партиялық емес ұйымдарға қарсы COVID-19 шектеулері қаруланды. Exit poll өткізуге тыйым салынды. Сайлау күні бүкіл ел бойынша жүздеген бейбіт шерулер тұтқындалды. Сайлаудан кейін Нұр Отан партиясы мәжілістегі 78% және мәслихаттардағы 82.4% мандаттардың басым бөлігі сақтап қалды. 2-ші жылы мамырда Тоқаев Сенат спикері қызметінен
алып тастаған бұрынғы президенттің қызы Дариға Назарбаева мәжіліс депутаты болды. Нұрлан Нығматулин мәжіліс төрағасы өз орнын сақтап қалды. Орталық сайлау комитетінің мәліметі бойынша Нұр Отаннан бөлек бұған дейін мәжіліске ұсынылған екі үкіметшіл партия Ақ жол мен Қазақстан халық партиясы 7%-дық сайлау шегінен өткен. Қапан айында Еуропарламент Қазақстандағы адам құқықтарының жағдайын қатаң сынаған қарар қабылдады. Сыртқы істер министрлігі қарар достық саясаткерлердің бастамасымен және жалған ақпаратпен өрбіген деп мәлімдеді. Бұл құжат Нұр-Сұлтанда біраз күмән тудырды деп болжайды. Еуропарламент қарарынан кейінгі оқиғалар тізбегі биліктің Қазақстанда және одан тыс жерлерде адам құқықтарын талқылауда белсенді ұстанымға бейім болғанын көрсетеді. Жыл бойы президент Тоқаевтың өзі және оның әкімшілігі мүшелері Біріккен Ұлттар Ұйымы және Еуропалық одақ өкілдерімен елдегі адам құқықтарының ахуалы бойынша кездесулер өткізді. Кездесулер барысында Қазақстанның шенеуніктері адам құқықтарын талқылап қана қоймай, халықаралық қонақтарды тәуелсіз сарапшылар қолданыстағы заңдарға косметикалық өзгерістер ретінде сипаттайтын президент бастамасымен жүргізіліп жатқан саяси реформалар туралы ақпарат беруге тырысты. Тоқаев әкімшілігі соңғы 2 жылда адам құқықтары мәселелеріне көбірек көңіл бөлгенімен саяси қуғын-сүргінді реформаторлық күн тәртібіне алып тастады. Шілде айында журналистің Human Rights Watch ұйымының Қазақстандағы саяси қуғын-сүргін туралы есебіне қатысты сауалына Әділет министрінің орынбасары Ақерке Ахметова елде саяси тұтқындар жоқ деп мәлімдеді. 2021 жылы саяси тұтқындар тізімінде болған кейбір белсенділер босатылды. Алайда 11 қазанда Алматы аудандық соты 13 саяси белсендіні қашқын олигарх және үкімет сыншысы Мұхтар Әбіләзов бастаған Қазақстанның демократиялық таңдауы қозғалысының қызметіне қатысты деген айыппен айыпты деп таныды. Осылайша биліктің саяси әрекеттерге шыдамайтынын көрсетті. Келіспеушілікті көрсетті, короче. Сонда да бір күннен кейін 12 қазанда олардың адам құқықтары мен бостандықтарының ілгерілету және қорғау жөнінде күш жігері туралы бірдеңе болды. В общем, мынау автоматический перевод мен істеп тұрмын, а Google-мен сәл дұрыс емес болған енді. Жалпы қазақша түсінікті деп ойлаймын. Қазақстан ақпан айында жаппай екпе науқанын жариялады. Қыркүйек айына дейін 10 миллион адам шамамен халықтың 50% толық вакцинацияланады деп күтілуде. Алайда орталық үкімет пен жергілікті әкімдіктердің тиімсіз шаралары салдарынан үкімет өз мақсатына жете алмады. Бұл да халықтың билік пен вакцинаға деген сенімсіздігінің артқанын көрсетеді. Жыл соңына дейін шамамен 8,5 миллион қазақстандық COVID-19 вакцинасының екі дозасын алды. 2021 жылы бақты қатаң бақылау үшін билік COVID-19 шектеулерін пайдаланып, журналистер мен әлеуметтік желі қолданушыларына қарсы қылмыстық кодекстің 274 бабының 3 бөлігі көрінеу жалған ақпарат таратуға тыйым салады, ықпал етуге әрекет жасады. 2020 жылдың сәуірінен 2021 жылдың қазан айына дейін журналист коронавирустық шектеулерге байланысты, соның ішінде елдегі эпидемиологиялық жағдай жақсарған кезеңдерге байланысты үкіметтік ғимараттарға кіре алмады. Алматыда орналасқан The Village интернет жаңалықтары 18 жылы Түркістандағы бала зорлау оқиғасын жариялағаннан кейін билік тарапынан қысымға ұшырады. О, масқара. Билікті сынаса мағылшы қысымға ұшырайды. Себебі оларға тікелей тиісіп отыр. Мына жерде бала біреу зорласа, соны мәлімдеген үшін жаңалық порталын соны қысымға ұшыратты. Қалай сонда? Немесе баланы зорлаған сол биліктегі адам ба? Қазан айында 10 күн бойы блокада болған соң Hola News веб-сайты Назарбаевтың бейресми әйелі деп аталатын әйелдің қатысы барын сипаттайтын офшорлық мәмілелер туралы Pandora Papers тергеуі туралы мақаланы алып тастады. Роликтің құрылтайшылары мен бас редакторы жобадан шығып кетті.
Сонымен қатар, нұротандық депутаттар Айдос Сырым мен Динара Зекиева шетелдік әлеуметтік желілердің Қазақстанда тіркелуін талап ететін түзетуді ұсынды. Депутаттар олардың түзетулері кибербуллингпен күресу үшін жасалғанын алға тартса, қоғамдық ұйымдар бұл әрекетті Қазақстан азаматтарының әлеуметтік желілерді сөз бостандығын шектеу әрекеті деп бағалады. Шілде айында Қазақстанда президент Тоқаев пен оның командасы саяси билікті орталықсыздандыруға бағытталған маңызды қадам ретінде көтерген ауыл әкімдерінің алғашқы тікелей сайлауы өтті. 14 облыста тұратын қазақстандықтар 730 әкімді сайлады. Сайлауға барлық 6 партияның мүшелері қатысқанымен жеңімпаздардың 86% Нұр Отанның атынан шықты. Бір жыл ішінде Нұрсұлтан Назарбаев ел саясатындағы басты рөлді жалғастыруға бел байлағанын көрсетті және бұл ұстаным бұрынғы президенттің денсаулығы мен Қазақстанның әлеуметтік, экономикалық және саяси жағдайы оған елбасы ретінде саяси билікті жүзеге асыруға мүмкіндік бергенше жалғасуы мүмкін. 2021 жылы халыққа жолдауында шынайы демократияландыруды басты басымдықтардың бірі ретінде көрсетпей, президент Тоқаев оның әкімшілігі 2022 жылы адам құқықтарын ілгерілетуге және қорғауға ендігі саяси қуғын сүргінге назар аудармай ауызша қызмет етуді жалғастыратынын меңзеген. Өйткені Қазақстан 22-24 жылдары Біріккен Ұлттар Ұйымы АққК-да қызмет етеді. Болашаққа қарап шынайы саяси реформаларды талап ететін белсенділерге үкіметтің пандемияға қарсы әрекетінен кейін қалған осал азаматтар топтары көшелерде қосылуы мүмкін. 2021 жылғы қаңтардағы сайлаудан кейінгі бейбіт шерулерге Нұрсұлтанның реакциясы Тоқаевқа президенттік тізгінді ғана емес саяси оппозицияға қарсы қуғын сүргін кітабында еленгенін көрсетті. Оны жаңа тактикамен толықтыра алады. Мұндай саяси оқиғалар Тоқаевтың 24 жылғы екінші мерзімді сайлауына анықтауы мүмкін. Қарап тұрсаңыз, бұл 21 жылдың басындағы жазылған мәлімет құсайды, мына мәлімет 2021 жылғы мәлімет болу керек. Бір көргеннен президент Тоқаев 2,5 жыл бұрын билікке кіріскен кезде саяси реформалар жүргізуге уәде бергенмен Қазақстанда ұлттық басқару автократиялық күйінде қалды. Сайлау атқарушы биліктің қатаң бақылауымен өткізіледі. Бұл шынайы оппозициялық кандидаттардың сайлауға түсуіне тыйым салу арқылы электоратты таңдау құқығынан айырады. Азаматтық қоғам өкілдері қоғамдық өмірде өз дауыстарын жеткізуге тырысқанымен құқық қорғау органдары тәуелсіз белсенділер мен ұйымдардың қызметін жіті қадағалайды. Оларға қарсы заңдарды қаруландырады және олардың негізгі құқықтарын шектеудің түрлі құралдарын қолданады. Мемлекеттік бақ режимінің қолдауын пайдаланады және мемлекеттік органдардан қаржы алады. Ал ендігі өте аз тәуелсіз бақ баспасөз бостандығы мен тиісті қаржыландыруға қатысты елеулі қиындықтарға тап болады. Ауыл әкімдерін жалпы әкімдерді тікелей сайлау енгізілгеніне қарамастан жергілікті басқару саяси және қаржылық жағынан орталыққа тәуелді. Қазақстанның конституциясына сәйкес сот билігі тәуелсіз, бірақ жоғары лауазымды тұлғаларға, саяси белсенділерге және тәуелсіз үкіметтік емес ұйымдарға қатысты істер бойынша соттар өздерінің тәуелсіздігін әлі дәлелдей алған жоқ. Президент Тоқаев 19 жылы маусымда қызметінде кіріскен кезде сыбайлас жемқорлықпен күресуді басты басымдықтардың бірі ретінде белгіледі. Дегенмен ел жемқорлыққа қарсы саясатта елеулі өзгерістерді әлі көрген жоқ. Қазақстан конституциясына сәйкес сот билігі тәуелсіз, бірақ жоғары лауазым тұлғаларға, саяси белсенділерге және тәуелсіз үкіметтік емес ұйымдарға қатысты істер бойынша соттар өздерінің тәуелсіздігін әлі дәлелдей алған жоқ. Президент Тоқаев 2019 жылы маусымда қызметіне кіріскен кезде сыбайлас жемқорлықпен күресуді басымдылықтың бірі ретінде белгіледі. Так, жаңағын қайталаған сияқты. Сот билігі тәуелсіз дәлелдей алған жоқ. Президент Тоқаев тағы да қайталанып кетті. Осымен аяқтайық. Ұлттық демократиялық басқару дейді. Мемлекеттік басқару жүйесінің демократиялық сипатын қарастырады. Заң шығарушы және атқарушы билік тармақтарының тәуелсіздігі, тиімділігі және есеп беруі 7-ден 1 ұпай
алып да, өкүнүчкө орай.